Қайырлы кеш, сәлеметсіз құрметті Team TV каналын қараушы жақын достарымыз. Шоу-біздің шараттағы шығарылышы біз бүгін қонақта білесіз бе қайда? Салих Сидашев есімдегі жоғары сәнғат мектебінде һәм нәкъ менә әлеге мезгілдерде мен Татарстанның халық артисті Меңгіл Абей Ғалиевнің бүлмесі қоршына бастырам. Біздің бүгінгі қонағыбыз Меңгіл Абей түгел, әнәк менә Меңгіл Абейнің оқушысы, татар эстрадасында инде 20 ел, татар халқына тамашашысына фидақар хизмет көрсәтүче Айгүл Бареева. Аларның әлеге дәрестәре бара. Ничек та булса әлеге дәресе әзір бөліп, Айгүл білен әңгімені башларға біз әзірбіз. Шоу біздің шираттағы шығарылышы башланды. Кеттік. Исән нәрмісіз. Кеттік, кіреміз, кіреміз. Меңгіл Абей, Татарстанның халық артисті, Айгүл Бареева Татарстанның болашақ халық артисті. Исән нәрмісіз, қайырлы кешлер, қайырлы күндер. Не ішлер білен шығылленесіз? Ғажап, мені Сынлап та біздің Айгүл білен сұрашуыз менің үшіндік шатлық нәсті үшін десең. Аның әдесі білен де бігі дұс едік біз. Қазір аның ұна қызы білен бірге сұраштық. Аның әхәмиет сонда балалар. Міне, мен енді деге жырлы білмегенлеріні, сұлықлар болмағанларын үйрете-үйрете көп нәрсеге үйрендім. Аларын үйрете өзімді. Әміне Айгүл енді ол біздің халқымызға танылған, халықтың жаратқан жыршыларына өрілген, иқтирамын қазанған кіші боларақ, мен өмірі жағайт Меңгіл Абей бірге сізнің білен тағын да алға таба өсіп қарайғалы деп. Мен шолғары шатландым, мен айтам, қораға жәп ет бұл. Ешінлап та, мені қора қызар сіз. Ол қалықшан бұлын шырлаған бола, классикаға кірді де кетті. Әйде кізел мені, таңлап қора қызар, әйде мені. Күшкіне кіне мастер қыз. Әйде. Көресің бі бұл? Қалықшанғына түгіл бұл бетінді бітін арияларын жырлы тұрған мені деген ауаз. Менің фикірімше, Меңгіл Абей татар эстрадасында жырларға лайықлы жыршылар, олар халық жырлары ғана түгіл, біздіңше үйренген попсаны ғана түгіл, әнәк бірақ классиканы да яқшы дәрежеде башқарға түшті бет. Олар ғана түгіл, балаларым білесіз ме, халық шан жырлау деген сөз ол. Ол міне жыр сәнғатының негізі фундаменті ғана түгіл, оның бүтін стеналары, терезелер, төбелер білен жабылған бүтінісі. Шынки халық шан жырлау, ол эстрадада, ол біз академиске опера арияларын жырлауда, олар бүтін сөзі шыңа тұры келе. Шынки ең жылы хисіні бере тұрған кіші ауазы ол. Шыңа көре міне Айгүлен мен бірге әшілегенде шоны халыққа көрсетесім келе. Ол енді халық жырында шақтыны біз аның білен алдық жырларға, анан енді өзінің аның репертуарындағы жәп түрлі хистегі жырлары бар. Аның бар енді мұңлысы да бар, шояру да бар. Мен бек шат мінен алла берса, аның білен бірге біз тотар жыр сәнғаты нинди боларға тиешілеген шын мағынасында көрсетесі келді. Чүнки соңғы уақытта біздің бетінде томан ортында жырлаған формаға кіріп кетті бүтін сәнғат. Деген, бізде биік таулар барла, тауысына талар ба, деп бұл мейбек енді. Бізде, бізде биік таулар барла, тау астында талар бар, талда яфрақ бізде сағынып. Мені бейт оны жіктеге, бізде нинди халлер бар деп мұңланып отырып төгіл бейт. Тін мағынасында яғынды. Бигзу Рахмат сізге келгеніңізге бұл кішілерден жарыстыруын солай бер. Әм Бигзу Рахмат, Меңгіл Абей сізге нәк біре татар эстрадасында сифат түшіншесін барлыққа кетіруде өзіңіздің зор үлішіңізді кіркеніңіз үшін. Әм енді бүгінгі тапшырымыздың қонағы, құрметті достар, Айгүл Бареева. Меңгіл Абей білен әліге ашуланмасын қаршы Меңгіл Абей құрмет етем, Бигзу қызы құрметіміз зор. Ләкин әліге сіз білен сабылашып тұрырмыз, әңгімемізді Айгүл білен дәвам етеріміз. Рахмет, рахметіңіз. Қалыңыз біздің білен, шоуымыз дәвам етеді. Сүйкімлі көзлерің өзіңе арата сөзлерің яғымлы сөзлерің хистілеріне тарата әйтәлі Yeah.
Татар эстрадасында үзе ойнап, шолок уақытта жырлап, көрсете ала тұрған артистларына, жыршыларына мен бармақ білән ғана санар едім. Нақ мынаның бірісі Айгүл Бариева. Айгүл, хайырлы күндер. Хайырлы. Енді біздің Team TV каналын қараушы жақын достарымыз үшін хайырлы кештер десек те болам. Мінем, бик яхшы ойнадың, бик яхшы етіп жырлайсың. Ғым балғанда музыкаға мәхәббәт қоян келді. Әтеңнәнме яки башка кеше алып кіріп кеттім шушы дүнияға. Мына шуның қысқаша ғана тарихын сөйлеп кетелі бізге. Музыкаға мәхәббәт әлбәттә мен инде тудым шундай ғаиләдә. Һәм инде әлбәттә кичкенәдән үк җырлы моңлы ғаиләдә үсеп, минем әтием дә артист иде һәм әнием дә бик матур җырлый иде. Аллаһка шөкер, аларның язмалары да сакланды. Һәм инде башкача булырга мөмкин түгел иде. Чөнки мин кичкенә вакыттан ук Камал театры артында, сәхнә артында үскән бала, гастрольләргә йөреп, һәм аларның җырларын тыңлап, һәр вакыт, һәр бер бәйрәмдә безнең инде туганнар җыелышып, җырсыз бер бәйрәмдә үтмидрие, шуңа күрә ул минем каныма сеңгән инде әбри. Шунысын да әйтергә кирәк, кичкенә вакытта ГТРК каналын, ГТРК Татарстан каналын караганнан да бик матур спектакльләр күрсәтәләр һәм бу бер нинди ялагайланда түгел, нәкъ менә Шамил абый Бариев катнашкан спектакльләр мин шәхсән үзем көтеп алайым, чөнки ул минем иң яраткан актерларымның берсе иде. Менә нигә актерлык юлы белән китмәдең, нәкъ менә Шамил абыйның эзен дәвам итеп, эшен дәвам итеп, нигә җыр сәнгате? Мин бик нык теләдем актриса булырга. Минем шул хәтле теләгем иде һәм театр артисты гына түгел, киноактриса булырга бик нык хыялландым, ләкин ул вакытта безнең Казанда андый институтлар юк иде, югары уку йортлары кызганычка каршы, ә Мәскәүгә инде мине әти җибәрмәде, һәм гомумән әти һәр вакыт каршы киләдер минем сәнгать юлы белән баруыма, һәм әни дә каршы киләдер, ләкин аларның каршы килүенә карамастан барыбер барыбер ул бит инде канга сеңгәч, менә теләгәнеңә ирештек. Әйе, теләгәнемә Аллага шөкер мин ирештем. Һәм уйлыйм инде алар эстән карап яталар да, ай-ай, бу барыбер үзенекен эшләде дип. Вот кире беткән кызай, безнең сүзне тыңламады, барыбер китеп барган икән шулар дип. Мин уйламша киенеп түгел, киресенчә сөйреп яталардыр. Һәм менә нише яшьләрдә китте, музыка уен коралларының ниндиләрендә уйный беләсең, кайчан укырга кердең, берәр җирдә укыдыңмы, каян башланды бу? Әлбәттә инде, мин музыка мәктәбендә укыдым. Беренче класстан ук обычный мәктәпкә генә бармадым, мине җитәкләп музыка мәктәбенә килделәр. Бер ел әле мин башта скрипка дәресендә укырга йөрдем, ләкин инде аннары фортепианога күчтем. Скрипкада уйнау бик авыр, әбри, җиңел эш түгел, пианино да җиңелрәк булып чыкты. Ләкин инде минем әнием дә бик яхшы уйный иде пианинода. Хәтерлим, әни сөйлидер әле, элек бит инде ул пианино бик кыйммәтле әйбер иде. Әле мәрхүм дәвани әнинең әнисе пианиноны алгач авылда бит инде ул гомумән ул гаҗәп бит инде пианино алу. Эй, әйтәдерләр авыл халкы, безнең хәер нисә җүләр инде ул. Игә сыер алып кайтты бит ул сыер. Чөнки пианиноның бәясе сыер бәясе иде. Ну кем шулай эшли, ну шума ди сыер аласы урынына шундай бер алып кайтты дип. Һәм инде безнең дә иде пианино иде, мин кечкенәдән үк шул пианинода уйнап, 7 ел музыка мәктәбенә йөреп, һәм әлбәттә инде ул минем инде ничек инде мин башка юл сайлыйм. Һәм беләсеңме, бу бер сәбәбе. Икенче сәбәбе, мин мәктәптә укыганда, безнең мәктәптә ансамбль иде. 10-11 классларда мин шул ансамбльгә йөрдем җырларга. Анда русча да җырлар, эстрада җырлары, дискотекаларда җырлап, һәм шундый анда инде гитарада, минем әти гитарада уйный иде, ул мине гитарада уйнарга өйрәтте. Мин бераз гитарада да уйный беләм. Бераз инструментлар арта. Искә төшерәсе бар инде бөтенесен, ләкин инде менә вакыт булмау сәбәпле һәм гитарада мин бик каты яратам, гитарада үзем дә уйнарга һәм инде тыңларга да яратам. Һәм аннары китте мин институтка кергәч сырнай ансамбльне йөри башладым. Анда инде китте домбралар, кубызлар, курайлар. Шуңа күрә мин инде оркестрда могу запросто утром уйнарга. Алайса әле син тәге татар эстрадасында җырчысы гына түгел, ә татар эстрадасында 5-6 уен кралында уйный белүче җырчы буларак та беренче урын алырга мөмкин икән әле. Шулай, шуңа күрә инде башкача мин башкача юл сайлый да алмадым. Менә үзем ишеттең. Һәм хәзер кызганышка каршы менә пианино иде юк. Һәм бераз онытыла да башлады, ләкин мин быел
Өзімнің үйіме заказ бердім. Шынки біз яңа квартираға көшкеш, пианиноны мен балалар йұртына бердім. Өзім білесің, мұндай зур пианиноны 9-шы этажға нешек мінгізесің. Шоңа енді біз аны балалар йұртына беріп, мен пианиносыз қолдым. 3 жыл мен яшайдым пианиносыз, болмай екен деп. Нешек түздің екен? Түзе алмадым, шынки мен өзім де біраз жырлар ижат етем. Жырлар ижат еткенде ол бигерек те керек. Хәм енді мен байыл заказ ясадым, туған күніме мен ани хаят электрон пианино бөлек еттілер. Қотылым. Бұл бек сифатлы товар. Мен бойы, оним, хәм күшілер ойлар енді. Қоян келген мұнда шынды талант. Үш жыл тишина еді, қазір оним башлады. Анекдотлардағы шекілі ойнамас үшін ақша төлемейлер бі? Пока жоқ әлі, пока әлі. Ойлар бұл, қоян келіп шықты ғажапеленердір. Келешекті сіретіп күл айтап, әгер шын едері үшпілі ақша үшсі келсе, сатып ал тұрыба, ам күн нәр бойы тұрыба да ойна. Ақша түрлі ешеклер ойнамас үшіп. Енді бірі бұл сені 20 еллық концертларың айбет 12-13 октябрда филармония концертлар залында. Бәлкім мен айтам, әлігі концерттарына барасқа сияшы баларымыз, бәлкім 25 еллық, яке 30 еллық концерт, юбилей концертларында сені нәк мұна шашы музыка ойын қыраларында ойлап, тамашашында сүйіндірі боларсын. Бұл сен әкішкірегіра бір фикір. Бәлкі, ләкен енді мен бұл концертімді да ойнарға жинам, қысыр етіп кіне айтам, ләкен нейінде ойын құрында айтмейм. Концертқа келген тамашашылар көрер. Ләкен енді қамелдікке шекілер ек деп айтылар. Шуңа көре енді алға таба, біз енді тағы да қалқыны сендірге тұршырбыз башқа ойын құралары білен, башқа ендедір яңалықлар білен енді. Егірме еллық концертқа әйләніп қайтек керіген. Нендей қызықлар болашақ, әзірлік нешік бара, ғым аралғанда тамашашынан дәр сәбіләніп, жәлі бітіп бұла, шақ қаттырып бұла шынын тұрды. Әйені, бәлке кімдір ғажапләніп бұйыр енді, егірме елдігі мен кішіге айтқа шылай, өзім де, шындан да қойба құт ғажапләніп бұйым, неужели егірме ел ұтып кетті менім жырлама, дұрысын айтсәк, шындан да менім стажым башланды міне. Бар бітті трудовой книжка деген тәрі қызмет кітабы. Сонда енді тұра 1 сентябр 1993 елінің солистка ансамблі Сырнай деп мені үшке алдылар Қозан Милли Мәдәниет үзәгіне. Хәм енді шыннан башланды, мен ол вақытта әлі институтта оқиыдырым, шыны мүлін бір рәттен үшлейдірім да, Аллаға шықар. Хәм 1 гастролім 91 елда оқ еді, 91 елда 1 курсқа институтқа кіргеш, біздің жіберділер Қазақстанға бір айға. Бір бригада жиып, студентлар білен, біз Қазақстанда бір ой концерт қойдық, шындағы милеттәшілер біз үшін, талды құрғанлар, әм шул шәхерлер, шул түбәкті ешәуші татарлар үшін. Хәм енді, әлбәтті, менім юғалып тұрған шақларымда болды, шушы 20 ел үшінде, ешін десек үшін ке, хәр бір қатын қыз үшін ең мәхімен оға елә түзу. Хәм кеуге шығып, мен бетінде Сібірлерде де болып алдым. Ирім артынан кеттім Сібірге, как тігі жына декабрист кіші кілі. Шында бір ел яшап, анар енді бір-бір артылы балалар табып, шыңа бір 5 ел менім шында ижат тұрмышымнан шықпалды деп айтсәк бұлайынды. Ләкен шыңа да қорамастан, мен бары бір
ижат итерге тырыштым иде, лекин шундан соң инде аннары яңадан Аллага шүкүр кири кайтуу ул оорураак деп айтыр идим, чүнки яңадан балкып чыгуу жеңилирээк, а инде мына жырлагандан соң югалып турдан соң тагын яңадан кири кайтуу ул икилете оор. Һәм яңадан халыктын көңүлүн яулау. Лекин Аллага шүкүр биз аларында жеңдик, үттүк. Һәм бүгүнкү күндә инде жеңсизганып эшлисең менен калды, чүнки балалар үстү Аллага шүкүр. Кызыма 14 яш, малайыма 13 яш, алар инде самостоятельный, мустақил рәвештә мәктәпкә барып, мәктәптән кайталар, ашыйлар, ишәләр, мин кирәк түгел уже. Шуңа хәзер үзем, сән үзеңнең иҗатым белән тулысынча багышлыйм үземне. Ә менә концерттан нинди сюрпризлар көтә тамашачыны? Бу концертны мин атарыдым җырлар һәм шырлар. Әзгә нәзерен дә ачам, чөнки безнең буын, бәхетле буын дип әйтер идем, чөнки без 2 гасырда да яшәп карадык. Һәм без 20-нче гасырда да, 21-нче гасырда да. Һәм менә шушы 2 гасырның җырларын без чагыштырып карарбыз. Әлбәттә инде минем алдагы иң башлангыч җырларны да ишетерләр. Һәм инде яңа җырларны да менә шуларны чагыштырып, әзенә инде мин сезгә серне дә ачтым концертның, ләкин инде бик күп сюрпризлар булачак. Гомумән Узун англисиндер инде юбилей концерты болгач, мында инде иң яхшы номерлар һәм иң яхшы җырлар. Әлбәттә инде бу тулайым бик сюрпризларга бай һәм мин яуладым режиссер, сценарист. Гомумән һәрбер концертыма шулай әзерләнергә тырышам. Сценарий кирәк миңа. Мин нишендер менә шундый инде. Гомумән ул миңа әтидән күчкәндер. Әти дә артист гына түгел, режиссер дә иде. Шуңа миңа кирәк менә сценарий обязательно булу. Теге концерт шәктең җырларын кереп киттең генә түгел. Гомумән ниндидер интрига булсын. Тәләпчәнлек бар икән, димәк сөендерә. Идея булсын концертта, ниндидер теге аның прологы булсын, аның эпилогы да булсын. Гомумән менә шундый подход белән һәм инде быел Алла бирса, Алла бирса, режиссер Раушан Шариф танылган безнең артист, режиссер, укытучы, педагог, шуның белән хезмәт итәбез. Сценарийларны мин һәрвакыт Илнур Файзрахманов яза. Һәм менә инде һәм дәресләргә менә йөри башладым. Ни өчен дисәң, әбри, менә әпәттәки шул кире шул сүзгә кайтабыз, камиллеккә шикләр юк. Һәм җырчы кешегә һәрвакыт дәресләргә йөрергә кирәк. Һәм мин шуңа инандым тагы бер кат, чөнки тауш ул һәм инде җырлый-җырлый ул ничектер без ияләшәбез бер манерага, ләкин ул дөрес түгел. Менә шушы дәресләргә йөргәндә син тагы да яңадан үзеңнең тавышыңны ныгытасың, ачасың һәм камилләштерәсең, һәм киләчәктә тагы да менә яңа җырлар башкарырга, яңа ниндидер образлар тудырырга бик ныклык булыша. Ирем дидең, ирем артыннан тегендә дә бардым дидең, кире дә кайттык дидең. Ирем кайсы өлкәдә эшлек, музыка белән шөгыльләнүеңне, сәхнәдә йөрүеңне, иҗатыңа каршы түгелме? Иреңнең гомумланганда синең эшеңә карата мөнәсәбәте ничек? Әлбәттә, ул каршы килгән булса, мин бүгенге көндә җырчы була алмас идем. Чөнки иҗат кешесе өчен иң мөһиме тыл булуы, иң мөһиме иде аны аңлаучы, нервы бозмаучы, көн нәшә торган булмасын, һәм инде ышана торган булсын. Һәм любой вакытта мин гастрольгә чыгып киткәндә тыныч күңел белән чыгып китәргә һәм тыныч күңел белән кайтып керергә тиешмен. Аллага шөкер, Аллага шөкер, миңа ул яктан бик нык повезло. Шакыйм әле. Ирем минем хәрби кешесе иде. Хәзер инде ул алар бик иртә пенсияга чыгалар. 35 яшендә пенсияга чыгып, хәзер инде төзүче фирмасында менә шул өлкәдә эшли. Һәм инде Аллага шөкер, балаларын да карый, иләрен дә тәртиптә. Мин тулайым үземнең гаиләмә ышанып чыгып китә алам бу мөмкиндә. Аллага шөкер. Шунысында тагын бер сорыйсым килә, менә әтиең һәм әниең синең кино актриса булуыңа, яки гомаган актриса булуыңа, сәнгатькә китүеңә каршы диделәр. Син менә хәзер шәхсән үзең үз балаларыңа нинди мөнәсәбәттә? Алар сәхнәгә тартылалармы? Тартылса, карашың ничек? Тартылмаса, кайсы юнәлеш буенча китәргә җыйналар? Менә нәкъ шундый мөнәсәбәттә бри. Ни өчен шулайдыр ул? Ләкин минем сөйләшкәнем бар башка һөнәр кешеләре белән име. Алар нәкъ шулай ук менә табиблар үзләренең балаларын табиб булуын теләмиләр, нишләптер. Төзүчеләр төзүче булуын теләмиләр. Һәм мин дә нәкъ шулай. Сәнгат кая баруларын теләмим. Ләкин бер ни бар? Аларның үзләреннән бик күп әйбер тора. Үзендә теләге булса, үзендә ышаныч булса,
Хәм бу эшне мин тулайым 100% башкара алам дигән теләге булса, мин каршы килмим. Ләкин инде иште күңелемдә теләмәсәм. Барыбер геннар үзенекен эшли икән. Барыбер геннар үзенекен эшли, алар инде үсеп җиткәч үзләренә бала. Башкара алай бик каты тартылмыйлар. Башта тартылдылар кичкенә вакытта, ләкин мин үз вакытымда теге кырт итеп әзмәдә дигән иттем, бурдым да икенче якка. Хәзер мин кызым инде ул математика ягына бик кичле, математика, физика математический класста укый. Ул инде иремнең ягына күбрәк тартылган дип белдем. Улым инде ул спорт ягына тоже тартыла, дзюдога йөри, футболга йөри һәм уйлыйм инде сәнгатькә. Аллаға шүкір, алар бармасылар деп шадам. Білем, өзің спорт білем бірен ешік шығылынасын ба? Яки, мәктепті қолым балығанда неше оқыдым? Мәктепті енді мен бешіліге оқыдым, аңсы енді понятны үшін ке, мен башқа шақылып кеуі еді, мен бірден бір бала бет еді. Спорттан әлбәт әйні, ол бет енді шынды бұла, отличницылар тіге көзлік кетірген спорттан алар, не бұлалар енді? Ераграқ. Хәм мен де нәк шынды енді, тем болем музыкаға, ергеш енді, қызғанышқа қошынды, мен тұршадыр емін деп қатын, но ең ұратмағаным енді тіге козел бар еді бет әлі секіріге тіге. Татар шастын шығу. Кәже енді. Мен шымдан секіре білмейдірем. Хәм қар бір дәрісті шымдан зачет бергенде мен бірін бей хайлет алып, әр вақыт пашадырем. Ләкин өзім енді мен бек қаты, мен жан атар бетінің. Мен қар бір неге барғанда, бүтін көңіл әлі универсиады болды бет. Бір екі неге ярышқа да бардым. Хәм енді онда даушыларымны ұтырта-ұтырта, бітіре-бітіре қышқырып, хоккей, футбол үшін мен енді жанатам. Хәм өзім мен бильярд ойнарға яратам. И менә быйыл енді өзіме мақсат қойдым. Алла бірсе менә шушы концерттарымны қойғаш, алла бірсе тотынам мен жерерге бильярдқа. Хочу профессионально менә тренер білен, алла бірсе дәрістер алып, менә шуның білен шұғылләнерге. Хәм тағын шунысын да әйтейм, быйылға фортепиано бүләк еттіләр, келесі елға бәлкім бильярд та бүләк еттірләр. Бәлкі кей бүләк еттірләр, стел. Бұл енді Айгелінің тұрмыш іптәшіне кішкенәген әтігі намек болып қараса емес. Бильярд ойнарға яратушылар, демек, аларының мәктәптә оқығанда математика, геометрия һәм сызым белән барса тәртиптә болған. Керісінше, менің сәнғат институтына кіруімнің бір сәбәбі иде. Казанда бердән бер институт иде, кайда математика һәм геометрия юк. Һәм минем иң беренче сәбәп, чөнки минем 2-4 бар иде. Мин көмеш медальгә бетердем мәктәпне. Бердән бер 2-4 бар иде, алгебра, геометрия. Минем семьяда ул предпочтарды, мин математикадан вообще бер әйбер дә алмадым. Ну, акчасын дип беләм инде. Хәзер ирәндем инде. Ләкин геометрияны вообще бер нәрсә алмадым. Физика, химия минем өчен тоже бер Қара урман енді ол. Шуңа күрә, нишләп менә мин бильярдқа тартылдым, но бильярдта менә әз генә ике сукалый башладым. Димәк, ни... Анда бит шулай түгәллек кирәк. Бәлки шул бильярд аша мин алгебра, геометрияны ирәнә башлармын. Анысы да, син мине уйлап шак кызыңа бара жагы дит аласың. Ул сине ягынан геометрия, алгебраның нигезләрен өйрәтә башлап, ара асларына төшүрендирип, нәк менә киләчәктә бәлкем синнән профессионал бильярд уйнаучы килеп чыгыр. Беренче урыннан ала торган. Бик зур рәхмәт әлеге кызыклы мәгълүматлар өчен. Без шоубызны якынларда дәвам итербез. Кунакта Айгөл Бариева. Біз алға таба дәвам итә. Безнең менә репетиция эше бар, менә монда мин Галабиның бүлмәсендә, шушы кичкенә генә шкаф кырында монда тизелгән дипломнар, мин Галабиның пластинкалары, заманында чыгарылган барлык матур шигырьләр, я. Һәм әлеге мизгилләрдә без шапырт кына читкәрәк китеп, әлеге репетициянең бер кадәр өлешен карап үтәк. Рәхмәт итегез.
Теге біздің бетін қаражара мұңлы жағы дегенде, мәскі бала шақ тұрды жырлау түгіл. Махабат тұрында сөз бары. Сен кератқан кішін сен шақтыға кетті. Ол сен абетінде теге қызмет етерге оқшалар шерге, келешек үшін, тұрмыш үшін деп кетті абетінде ол. Сен теге қойғырып түгіл. Сеген ярымын кетті. Анда бет сөзлер бар бет әлі. Соған сан келемел мен деп. Теге қойғырып түгіл. Махабат қисінде. Жырлағанда да теге. Теге кетті жаным деп түгіл. Кетті жаңдан басқа ол жігіт кіші, онда да өзен тотарып жігітті көрсәтір өзен мені біздің ауылын жігітті келін деп. Сен шоны баштан башлады. Анан сан тембір не емі? Народный манера да, халықшан манера да, деге, ха, деп позицияна түгіл. Ирек бір өзіңе. Сүйлер кенде махабет тұрна жүк сүйлерсесін. Жылайп. Деге. Кетті жаны ем, кетті Я бір қарафа емі. Те жаныым деп әйттің есе бітті, ярату бітті. Кете жаныым, кете жаныым. Жаныым деген сөзде өзек үзгіш махабет бар. Кете жаныым, кете жаныым. Кете жаныым, да. Бүгінгі тапшыруымызда қонақта татар эстрадасының танылған жыршысы, енді сәхнеде 20 жыл бойы тамашашыға фидакар қызмет көрсетуші Айгүл Бариева. Айгүл, бүгін зор рахмет сеңа шақырғаның үшін. Алла берсе, концерттарыңда зұрдан зұр оңғышлар, тулы залар, келешекте де ижат оңғышлары тілеп қалам. Хәм енді әлігі ижат шешмесінің бір қашында сөнмәуін, сөрілмәуін, шулай оқ мәне математика білән спорт арасында юғалып тұрып, келешекте ұнықларда дәуамын табылуын тілеп қалам. Хәм енді өзіңнің тамашашыға, хәм Team TV каналының тамашашыларына өзіңнің матур тілеклеріңі ертірсен, біз бік тәрахматлы болайық. Бік зұр рахмат біріншіден, мен шылай вақыт тауып келгеніңіз үшін, шондай қызықлы әңгіме үшін, мен әлік қарайдырым сіздің тапшыларының, қам қар вақыт сенға қорап, сұқтанадырым әбірей, бұл шондай жеңілік білен алып бара деп, қам шынлап та, мен бүгін бит кішілер бәлкі олайдардыр, алдан сұраулар бергенсіндір, мен әбәлкі мен әзірләніп келген, ғымымен мен білмедім де, нәрсе тұрында сұрайық шақсың, неге әңгіме болар, қам шоның қатты жеңіл барды бұл тапшыру біздің, рахмет. Өлім тамашашы да шатыр, хәм келешекте мені көбірек шынды ұшырашылар болсын. Әлбәтті әйінді мен бұар қызны да өзімнің концертларымда күтіп балам 12-13 октябрда, филармонияда. Хәм сізге бары тек оңшылар, тұғыры тамашашылар, реклама берішілер көбірек болсын. Хәм енді, хәм эфирда енді көбірек сізден біз яңа тапшырлар кітәбіз. Әлбәтті енді біздің білем қатнашуда. Рахмет сізге. Бүгін зор апат, мен шын осы айтыра келем, жеңіл кіші білен, қар уақытыда үшілеуі жеңіл. Хәм әңгімеде жеңіл бара, мен ғана бүгін редакторлар 30-40 сұрау әзірлеп қойғанлары, жеңілше ғана қарап шықтым да, бірсін де есте қалдырмадым. Нақ біле демек, сенің жеңілігің арқасында әлігі әңгіме өзінше жеңіл барлыққа келді. Бек зор рахмет қонақ еткенің үшін, концертларыңа қабаттан тамашашыларының көп болуын тілеп қалам. Мені құрметті достар, бізде бүгін қонақта татар эстрадасында 20 жыл жырлаушы, һәм мені тамашашыны сүйіндіруші Айгүл Бариева еді. Бек зор рахмет, келесі шоуға қадар шоу біз әлігі тәмам. Пока-пока. Біз ішесі сулар бар әлі Әлде шықыр мен шақырын арура Иге қайтыр юллар бар әлі Әлде шықыр мен шақырын арура
тұрмыш, әр бірі біз нидер майтара. Іштен орып тұл шыққанда бізні, үй жылысы тортып қойтара. Іштен орып тұл шыққанда бізні, үй жылысы тортып қойтара. Иде күте, ойле ұшақлары, қалелі біз балалары біз. Әй құдайым, кесе күрмә бірік, үйге алып қойтыр юлы біз. Әй құдайым, кесе күрмә бірік, үйге алып қойтыр юлы біз. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.